Ой, чё ты кульбаш? Ой, сужрек берай. Адам, жанын алдым. Эй, сендерді отан қорғайды, ел қорғайды деп жүрген. Қатындарыңды қорғаямайсыңдар ау сендер. Қорқақтар. Не істеп отырсыңдар екен түн ішінде? Үйіңе барса, ей, Жәмила қорқады ғой. Кім? Жәмила дедім, кім дегеніңіз? Жәмила біреуді қорқытпаса, қорқмайды ол. Ол байқұстар бірден айтса, істеп өздерінше болып шыға келеді. Жалмауыз болса да жаны бар, ол да қорқады ғой. Сәл қорғау керек шығар. Ой, ойнатып отырмын мына қорққанға. Ой, су жүректер. Зайцы. Что? Жили-били два зайца. Ара, шелек ауылдағыларға айтпай. Ерден ғана қыздардың бетіне қарай алмайтын, масқара болатын жағдай жоқ. Каталог, бергел бір қызға айтам. Ауылдың бәрін айтып масқара қылып жүрмесін екеуміз. Сен жаман су жүрегісің ғой. Кім қорықты? Сонша шошынып, а, деп айқайлап. Әжім, мен сыйлап қорықтым, қорыққан сен. Өтірік айттым, қорыққан жоқ. Әкел таңдайын көтеріп жіберемін, ертең ауырып қаласың. Кете қума. Қайға тағына. Бірақ шынында да күшті видео екен анау, ә? Жаман қорқынышты ғой, ә? Тітіркеніп кеттің ғой. Енді ақынай. Енді ақынай. Маған бір идея келді. Қандай? Давай былай жасайық. Таным. Яғни Бека деген қасасым бар ғой. Қай Бека? Ой, Бека шық жоғары жақ тұратын. Ауылдың жоғары жағында тұратын. Қиылыстағы ма? Иә. Бердібек. Дәл өз. А, жоқ, танымаймын. Ой, сол Беканың, короче, қайнаралары бар. Сол балайықты үйдің әр жеріне қойып тастайық. Сенің үйіңе, менің үйіме. Ішінде Күлпәш, Каталог, Дүйсен, Жәмила кім бар? Бәрін қорқытпаймыз ба? Иә, Дүйсен баня қатысын деп отыр. Сол қорқ. А, бірақ болмайды оны. Бірақ ше, біз сондай болмайды. Қандай болады? Біз саған Один дома деген кино көргенсің ба? Жоқ. Один дома деген кино бар ғой, бір кішкентай бала үйіне екі ұры түседі, екеуін қинайды әбден. Көрмеген ба, айта берші. Басын өртейді. А, анау жаңа жыл жайлы. Дәл өзі. Крис Коламбус түсірген. Иә, иә, соған. Көрмеген ба? Тура сондай қылып істейміз. Екеуміз ақ білейік сондай. Давай. Айтпақшы анау Жомарттың баласы үйленді дей ма? Кеше Жәмиләден естіп қалдым ғой. Соны енді естіп жатсың ба не? Кеше беташарда мен ғой оны қолтығынан ұстап тұрған. Жәмилә айтқан мен ғой. Саған айтам да ұмытып кетіппін ғой. Алжыған неме? Ол біреме өсекті жеткізе алмайсың. Орныңа бір жас келін аламын ау деймін жұмысқа. Қалай енді сұрасып жөн сұрасқан шығарсың? Аты Анеля. Қаланың қызы. Оқуды биыл бітірген, жасы 20-да. Спутникте сіренжесің. Локатор. Бір сұрақ қойып едім, 10 жауап бердің ғой. Әкесінің атын біліп алған шығарсың сен. Әкесінің атын сұрауды ұмытып кетіппін ғой мен. Ой. Айттым ғой, точно сен алжайын дегенсің. Дұрыстап. Мәсен, сұрасай. Не кім? Анеля ғой кеше келіншек. Сұрашы. Кетші ба, мен не істеймін, танымаймын оны. Телефонын алғансың ба уже? Иә. Кеше күн өтпеді ма хотя бы? Хош, кеше қолтығынан ұстап тұрған кезде ақыры не істейсің? Информация жинап, общаться етіп алғансың ғой. А еще аяғының размері менікімен бірдей екен. 38. Әй, сен 37 емес па? Қойшы, келесі жылы киемін. Өседі ғой ал. Осы сен ауылға түскен келіндердің туфлилерін жинаймын деп бір магазин ашпасаң да болатын шығар уже, жиналып қалған шығар. Қойшы, мен басқа үйдегі сүңгілдеріме беріп жіберемін ғой. Артынан қандай күшті туфлилер келді деген, розовый келсе болар еді туфли іші, мен ана как раз розовый сумкаммен не қыласың. Менің ода болмаса тағы біреуі түсер, аласың ғой бәрібір сен. Маған толтырып құя берші шайыңды. Толтырып құйған негізі жақтырмағанның белгісі, білесің ба? Қалай өзіңді қиша әйтеуір бәрін ырымға жатып аласың шеттерінен. Бопты, толтырып құя. Жарай, толтырып құйып берші саған. Ау ойлайсы? Менің үшін наоборот. Аз құйсаң ана қайта-қайта сұрауға ұялады да, адам шемай қалады. Е, бетіндерші, өздерің құйып жіберіңдерші ма? Кеттім. Айтпақшына күнай, Күлпәш пен Каталог үйде ма? Үйде емес. А, үйде емес. Енді қайда? Тапшанда. Қазір үйде емес дедің ғой сен? Тапшанда отырса үйде деп айтамын ба? Тапшанда отыр ма? Ой, сен де бар ғой, ә? Не әзілің бітпейді, не конкретно өтпейді екен бар ғой, Накунай. Өздерің күліп жіберіңдерші шайларыңды, кеттім мен. Жәмила,
Жүрө берми, эртерек келе. Бопту. Биз кечке аны шөп караулоого барабыз. Жеп ал, жеп ал. Үйүңдө мындай тамак жок шар, жеп ал. Таш ичеңиздин кой. Күлбаш берем азан. Күнү камырага чыгып жүргөндө сүйлөсүңүз. Алло. Бека калайсың? Жакса аман ишин. Бере аласың ба? Керек ко, керек болуп тур го. Бол, бол. Чи үй жакта боласың ба сен? Болдуңды кабарам үй жака. Аха, жакса. Кім? Не дейт? Ой, ана Бека го. Кеше ана камерасын сұраған кезде бере алмаймын деп кисайып тұрған ғой, сол қазір үйден алып кетті дейді. Пранк істейміз а? Давай істейік та. Онда бүйтейік. Мен барып Бекаға барып камераны алайын. Сен үйде бола бермек ма? Қалған кеңесін ақылдасамыз. Пранк істейін. Жүрші, есік алдында күтіп отырсың. Тұр. Шай ішіп күтіп отыра беріңдер осы жерде. Қойшы қазір сен барып ана газ жақ бір бәлен істеп өртейсің дейді. Жүр. Тұр. Су алдым. Үйіне шайға шақырып алады да тас ішкізеді. Кім шақырды сені шайға? Енекуней. Ау. Қырсай. Біздің бір вариантымыз болады. Осымен бастаймыз ба? Қалай болады мен? Самат, ана сағатың бұл дүйінің істеймі? Көрш, бұл дүйінің істеймі? Көрш. О, идея. Мына сағаттың будильнигін түнгі сағат 10-ға қояйық. Сөйтіп 3 минут қалғанда светті өшіреміз. Автоматтан? Е. Ал біздің бүкіл операциямыздың аты тышқан басайды. 10-ға 4 минут қалған кезде тышқан алдарынан жүгіріп өтеді. 10-ға 2 минут қалған кезде свет өшеді. Ровно сағат 10-да будильник ойнайды. Содан біздің пранк басталады. Давай. О, жеңге қойсын. Мәсіздер ме дейді? Иә. Иә, отырып мәз боп. Өз көңілімізді өзіміз көтермесек, ешкімнен қайран жоқ. Немнеге дабырлап күліп отырсыңдар? Кетші бар енді, күлмейміз ба енді? Көп күлген бір жыл айтты дейді. Мына жан жақтарында не болып отырғанын білесіңдер ме? Ұят емес пе? Не болыпты? Сендер естіген жоқсыңдар ма не? Жоқ. Тұрсын ата өткенде ауырып жүр емес пе? Иә. Соны ана қалада қызы дәрігер тауып шақыртқан ғой бүгін азында. Дәрігер? Иә. Дәрігер кінәлі болып тұр ғой, иә. Оңбағандар ше. Бәріне топырақ шаспайсың ғой, бірақ ана білімсіз дәрігерлер де бар ғой, диплом сатып алады да ше. Білгенін істеп жүретін бір ауырып емделуге барасың оларға. Емделем деп барып өліп қайтасың ғой. Вообще оңбаған ұялмайды ше. Солар кінәлі ме екен, дәрігерлер кінәлі болып па? Шақырған врач та кінәлі, қызы да кінәлі болып тұр берді. Шақыртқан. Қызы да жүр ма не? Кинодан көргенін істейді ғой. Әке шешесін ақшаға бола, ана квартираға бола өлтіреді ғой, ә? Кинода болса кино ғой дерек. Көз алдымызда болады. Өлтірген ба? Қанда? Тұрсын атаны? Тұрсын ата өлген жоқ қой? Сен айтып тұрсың ғой, тұрсын ата қайтыс болды деп. Әй, одан да өлгені жақсы болып тұр оның. Инвалид қып қойған ба? Инвалидтің жақсы оның қасында. Ойбай, тыныштық па, не болған сонда? Я сол қызы шақыртпай ма бүгін қалаға? Ана тұрсын атаның өткенде ана әділ көршіден алған күшігі бар еді, кішкентай. Иә. Қара күшік па, ана үйде жүрген сен? Иә, үйің қарасын деп арам қалып алып еді ғой. Не болып кетті? Айтшы тез. Соны айтам, түсінбей қалдым. Күшікті қоя берші оны, жаңағы ата не болды соны айтшы. Тұрсын ата қалаға кетпей ма енді дәрігерге көрінуге? Ана баласы таспен ұрып өлтірген күшікті. Соны ана тұрсын ата қазір біліп қап, ана бауыржан сабап жүр. Бауыржан өліп қалды ма? Айқайлап жылап жүр. Сендер мына жерде күліп отырсыңдар. Кім өлді соны айтшы құрсын. Не айтып отырсың? Бағана бері не айтып отырмын? Күшік өлген. Күшік өлген. Ой, құдай, осы да бар ғой. Немнеге адамның миын ашытып отырсың да? Айтсайшы адам. Күйді өлсе өліпті да күшік, не болыпты? Жақсы болыпты қайта күшіктің өлгені. Үйде сүмелең сүмелең етіп тіміскіленіп жүретін еді. Кетші бар адам миын ашытып, жынды ма осы? Соны айтамын. Бекерге настройды құрттың. Осы жынды ма адам? Әдемі отырады екен. Күйді күлі. Жаңа не айтып жатыр ек? Жұмбақ, жұмбақ. Мен тағы айтайын да тоқтай тұрсаң. Так. Жұмыртқа. Каталог толтырмай құшшайды. Мақұл. Сыртына құя самадың ба? Толтырып құя бер. Ас болсын, қалайсыздар? Кел, Самат. Жоқ, рахмет, біз асығыз. Ойбой, түйенің екі өркөші қысап қосарланып қапсыңдар тегі. Тыныштық па?
Oynap jürk. Kündüz külküden uyku, tünde uykudan ayırıp. O sendердин камың, элдин артында болмасын. Осыларга калай нан тауып берем деп жүрдүм. Ой, байкыстар. Эй, түн уйкуларыңды да бөлмөй ак койуңдар, күн күлкүлөрүңдү да бөлмөй ак койуңдарчы. Баарыбир результат жок. 100 жыл уйктамасаңдар да. Ой, аны жоңшайкен 4 гектар жерге түндө бирөөлөр жылкыларын жайып атыр экен. Э, соң карамайсыңдар ма экен? Далак-далак деп жүрө бермей. Эй, соган карасаңдарчы, эртең ырахаттанып сатасыңдар кой аны. Энди апабыз эми сону айтууга келдик кой энди. Biz gazı nakın öykemiz tünmen son karavuldağa varamıza kim cahil yürsün bilik var. Karanlı dur, bar basına zatınlar. Ha oranı ustav atsanlar mağana aydınlar. Arka bu özüm söylesem onu. Oye oye kriyas niyat et. Ne o so, apana Cemile yüde bir öz ötte, Külbaşı'nın katolik kasında bol otur alam mı azanga deyin? E, jarayt bol barat. Sindir kaşan gelesinler? Biz... Tüste mi? Azanda mı? Tüste mi? Yani solganca jatamız oyun bilmeyin bu. Азанга чейин бара берейик ба? Э, бара бериңдер. Ой, жаксы болду го, багана әңгімеміз бітпей қалып еді. Жамиле қорқады го. Я, қорқады го. Барыңдар. Не го, дүйсегі машинаң беретсі барып білейік. Қаха машина? Шөпке? Ой, не ап, шөпкені жылқысын жаймақты қылып, пілін жайып кетпейді. Тимеңдер машинеге. Оны жүрсеңіздер сіздерді, мен апарып тастайық та, біз ары қарай кетейік шөпке қарай. Кете берейік па, апа? Бара беріңдер, барыңдар. Мына жерді жинап қоясыз ба? Ойбай, құр, десен жинап қоясаш сен. Дұрыс, кет, апам жұмсамаймын ғой, жинап қой. Кеттік қателік. Жүр, жүр, мына кіні. Жәмиләні қорқады деп қояды ғой. Жәмиле біреуді қорқытпаса. Содан айдала кеп машина тоқтаған ғой, қыз түседі. Жан жағына қарайды, қап қараңғы, тып тыныш, моладан басқа ештеңе жоқ дейді қасында. Ана қыз қорқып тұрса да, бірақ өту керек қалмаған жоқ. Жайлап моланың қасынан өтіп баратады ғой. Тап тыныш, тыныштық ана жерде тірі адамның дауысы жоқ еді. Молада тірі адам жоқ қой енді сонда да. Басқа әңгіме айтып қорқып жатырмын. Дұрыс аяғына дейін қорқақ. Содан жаңа моланың қасынан бітті. Кәмиләсі тірі Кәлимаға тілін келтіріп өтіп баратқан кезде түскелет шыққан ғой. Ана қыз шыңғырып қашады. Бір уақытта артына қараса бір емес он шақты скелет жүгіріп келе жатыр. Білмейді ғой не оймен қуып келе жатқан қыз. Байғұс қашады, қашады. Бір уақытта бір бұрыштан жігіт атып шығып ура деп жаңағы қызға гүл беріп сақина тағып сөз салған екен. Күшті ма? Күшті. Бізге ондай да істеген жоқ шығар. Бірақ қорқынышты ғой, басқа әңгіме айтайықшы. Ойбай, әшейін тіліңмен жағыңа сүйенгенің болмаса қорқақ екенсің ба иә? Күш басқа әңгіме айтайықшы. Әй, Жәмила, қазір сол скелеттер сенің үйге келсеші. Есігіңді ашып Жәмила. Ойбай, кіне қосы Жәмила. Аяғында тұяғы бар. Ойбай. Ойбай, қорқақ. Жәмиланы қорқып отқан, өз қорқып отқан. Ана ат қимылдап отыр өзінен өзі. Қашы болды екен, енді қызық емес болып кетті. Енді мен қорқытам, давай бетеміз. Жаңа скелет бар емес па, аяғында тұяғы бар. Есім свет өшетін бе дейін де? Тасқыр. Өшпейтін? Аста! Айттым ғой сендерге ат қимылдап отыр деп өзінен өзі. Жынды бала дейді. Ой, не болып отырмын ау? Сөне. Жынды ма шаңға түскен? Не болып жатыр? Басты ұмыр ол. Сабырам ол. Не болып жатыр Жәмилә үйінде? Білмейсің ба? Жылдан бері елордада 400-ге жуық өрт тіркелген, салдарынан 12 адам қаза тапты, оның 5-і бала. Бұл жайында Нұр Сұлтан қаласының төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Қызыл жалынның басым бөлігі Тұрғын үй секторында болған. Нақтырақ айтсақ 100. Не болып жатыр өзі? Құдай сақтасын, Жәмила үйінде. Мен бір рет сенің үйіңе келіп тып тыныш үйімде жатпай.
Ya, kaç oymay kursun. Allah saktay gör. Rahmet. Dans son cuisine, moi, salut. Көңілім күрсіндің бекер, бір күні үстіп-үстіп бұл күн дөтер. Дүниенің түбіне жетпеген, айтшы, айтшы қалқам, не жетер, не жетер, айтшы, не жетер, ештеңе жетпейді. Бибігүлімден жазылатын түрі бар ма? Болмаса инстаграмға суретін салып, киви кашөлі қаша береміз ба? Молды шақыру керек. Дайындала береміз ба сонда? Болмай ма? Молды шақырып оқытпаса болмайды. Сөз ба? Оқыту керек па? Иә. Жоқ, мақұл ғой, оқытуын оқытамызға бірақ енді медицинадан ешқандай көмек жоқ па? Ибн Синаңды тірілтіп алып келсең де медицинадан көмек жоқ. Молда, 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 ауылда. Ауылда үсіп әлі емес па молда қазір, ә? Әй, үсіп әлінің бүгін заказы бар. Біздің құдаларымыздың тойын басқарады. Көп қой басқан молда, соны шақырсай. Едіге келеді сайменен, құланың қасқа тайменен, едіге сонда сүйдеді, сүйдегенде бүйдеді. Қолың көтпедің.